Балалық шағымда маған мейірімін аямай төккен жалғыз адам болды. Ол 101 жас өмір сүрген асыл әжем деп еске алған. Талғат Бегелдинов 1938 жылы Бішкектегі аэроклубқа оқуға түседі. Сонда әжесі: «Олым, саған бір дұға үйретейін. Жаңбыр жауса, найзағай жарқылдаса, соны оқы, сені қорғайды» деген екен. Өзінің айтуынша, сол дұғаның арқасында ол бәрі үрке қараған нөмірі 13-ші ұшақпен талай қиындықтан аман шыққан.